Мереке күні Ойдағы ел Ойылдың екі бірдей ауылына ауызсу желісі қосылды. Тіршілік нәрін жылдар бойы құдықтан алып ішкен тұрғындардың қуанышында шек жоқ. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Нұржауған Қалауов ойылдықтарды тәуелсіздік күнімен құттықтап, Ақжолтай жаңалығына ортақтасты. Әріптесім Дархан Мектепбайдың бейнематериалында. Сол облыс басшысының сізге сәлемдемесін жеткізейік деп келдік. Сіздерді мерекемен құттықтап, осы елдеріңізге тартылған судың игілігін көріңіздер деп жатыр. Үйден құдықтан аязда қыста су тасымай үйден ішкенге не жетсін. Сондықтан осы бүгінгі қол жеткізіп отырған табыстарыңыз құтты болсын. Шынымен де бұл жаңалықты Ақшатау ауылының тұрғындары көптен күткен еді. Үш жылға тарта адам бар елді мекенде бұрын орталық су жүйесі болмаған. Осы кезге дейін құдықтан тасып ішкен ағайын бір бейнеттен құтылдық дейді. Тәуелсіздік алғаннан кейін осындай жағдайға жетіп жатыр халық. Мынау Ойыл ауданына қарасты Ақшатау ауылы елге тұщы су келіп халық қуанып жатыр. Қазір барлық үйге кіріп болды. Вот мынау ел президенті Тоқаев мырзаға және облыс әкімі Оңдасын Сейіліне көп-көп рахмет айтамыз халықтың артынан. Мынау елге жақсылық жасап жатқандарына. Сонымен қатар енді мынау елге ұялы желі қондырылып жатыр міне. Бұл да бір жақсылықтың нышаны. Көпбалалы ана Эльвира Бақтыгереева үшін бүгін сәтті күн. Мерекеде күнделікті шайға қайнатар суды үйіне кірген құбырдан алды. Ауыл мектебінде мұғалім болып еңбек ететін енді оның бір шаруасы жеңілдеді. 2020 соңғы жылында, соңғы айында суымыз қосылып, іске қосылып, ыссыз суымыз, салқын суымыз, яғни соған қуаныштымыз. Бұрын құдықтан ішіп отырды, құдық енді лас болады ғой. Сөйтіп, содан кейін скважинадан ішіп отырды, қанша дегенмен ол тұщы су емес, енді мына тұщы суымыз келіп, соған мәз болып жатырмыз. Сонымен бірге Ақшатауға ауыз су құбырын жүргізген серіктестік басшылығы көпбалалы отбасына су ысыту құрылғысын сыйға тартты. Аймақты дамыту бағдарламасы арқылы ауылға жеткен су құбырының құны 327 миллион теңге құтырады. Осындай үлкен тәуелсіздік мерекесінде сан түрлі шаралар өтіп жатты, жаңа өзіңіз айттыңыз. Соның бірі біздің ауылымызға көптен күткен таза ауыз судың келуі. Бұл біздің халық үшін, біздің тұрғындар үшін өте үлкен қуаныш деп есептеймін. Оңдасын Сейіліне бізден дұғай сәлем айтарсыз. Үлкен алғыс айтамын. Біздің сөзімізді жерге тастамай, кезектен тыс біздерге осындай таза ауыз судың берілгеніне. Бұл Қаракемер ауылының тұрғыны Гүлдипа Иманчиеваның ақжарма лебізі. Ақшатаумен қатар жатқан бұл елді мекенде суды орталық жерден алып ішетін болды. 280 миллион теңге ол жаққа үкімет тарапынан қаржы жұмсалды. Онда да халық саны 56 үйде 200-дей халық тұрады. Оларда қазір барлық халық осы ауыз су келгеніне өте қуанышты. Себебі осы уақытқа дейін ондай таза ауыз су келген жоқ. Облыс басшысының бірінші орынбасары Ойыл ауданындағы сапарында Көкжар коммуналдық шаруашылық кәсіпорнының жұмысын көрді. Ұжымды мерекемен құттықтап, су жаңа автокөліктің кілтін табыс етті. Қорыта айтсақ, биыл аудандағы 4 ауылға ауыз су құбыры тартылды. Осындай нәтижелі жұмыстың арқасында таза су тұтынып отырған тұрғындардың саны 90%-ға жетіп отыр. Дархан Мектепбай, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.